Sonda ne dastürlü әншілер тек домбырамен ғана отыру керек па? Или ондай заң бар ма? Егер жинап берген қағазына қарасаң, жұмыс істейді. А кездескенде сұрасаң, жұмыс істейді. Әйтпесе бізде қалай болды? Бір конкурсқа барып келеді ата қала. Болмаса біреудің көкөл санауы жоғарыға барып, бір креслоға отырады ата қала. А қазір мына Қазақстан халық арасына 19600 теңге ақша қосылды. Қазақ болғанымызға қуандық ол кезде. Одан кейін келе-келе біздер жо жастар келе бастаған кезде бір жағын педагогикаға қарай бұрып кетті. Қазақ тілінде, қазақтың ұғымында, салт-дәстүрімізде шетін тамағымызбен сөйлеген сөзіміз, тыңдаған әніміз әнмен домбыра болды. Керек десең бізден асыр бөлең айтатын балалар бар. Жай ғана өлең айтпайды, ол ғылымға да іс салып атқан балаларымыз. Жалпы эстрада деген ойын қоятын алаң дейді. Эстрада деп. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Бұл ел кезет порталындағы базарлайық бағдарламасы. Мен Ерлан Бей Дәулетияр, және бүгін бізде қонақта Қазақстанның халық әртісі Рамазан Стамғазы ағамыз. Рамазан аға, қош келдіңіз. Қош көрдік. Сіздің өміріңіздегі соңғы бір елеулі жаңалықтардың бірі есіп жатырмыз. Қазақстанның халық әртісі атағын алдыңыз былтыр. Қалай екен сол атақты алған кездегі әсеріңізбен бөлісе кетсеңіз? Осы атақ келгелі ең бірінші қойылған сұрақ осы. Қалай екен? Енді бәріне қызық қой. Қалай сезіндіңіз? Әрине, бұл атақ енді бұл бұрын соңғы осыдан 25 жыл болған ғой, 25 жыл бұрын тоқтатылған атақ. Бұл атаққа кәдімгідей қазаққа еңбегі сіңген, тер төгілген, үлкен сахнада кәдімгідей өмірін арнаған, соны халық мойындаған, сондай біздің ортамыздағы үлкен буын ағаларымыздың алған атақтары ғой. Енді 25 жылдан кейін біз сол халық әртісінен бөлек халық жазушы деген атаққа тоқтап қалған еді ғой. Осы екі атақты 2023 жылы қайтадан орнына қойды. Өйткені шынымен де әр нәрсенің өзі бір орны болу керек. Мысалы, бұрынғы уақыттарда еңбек сіңген мұғалім деген болған. Заслуженный педагог. Болмаса, заслуженный тренер деген болады спорт әлеміндегі. Болмаса, заслуженный артист дейді мысалы, еңбек сіңген артист. Әр салада болды. Болмаса, ел мойындаған, мысалы Қырғызстанда, басқа жерлерде, мысалы Қырғызстанда ел әртісі дейді. Біздерде Қазақстанның халық әртісі деп атайды оны. Кейінгі осы бір 30 жылдың, 15-20 жылдың ішінде осының бәрін бір нүктеге жинады да Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері қалды. Ол қайраткердің ішінде мұғалімі қайсы, спорт әлеміндегі мықтысы қайсы, болмаса жазушылардың ішінде қайсы, оны кәдімгі өзінің бағытыменен бағыттаған жоқ, әкелді де бір ортақ атақ берді де қойды. Енді қазір соны енді әрқайсысын орын-орынменен әкеп атағын беріп жатыр. Енді атақ алу деген нәрсе жалпы біздің қоғамда ол атақты алу дұрыс орнымен берсе. Орынсыз алып жатса әрине ішің күйеді, ішің күйгенде оны бір қызғанып болмаса бір дұрыс емес еді ғой дейтін әңгіме емес. Алсын, еңбектенсін алдымен, халық мойындасын, халықтың кәдімгі жүрегінен орын тапсын шынайы дүниемен. Әйтпесе бізде қалай болды? Бір конкурсқа барып келеді атақ алады, болмаса біреудің көкөл санауы жоғарыға барып бір креслоға отырады атақ алады. Болмаса бәленбай конкурстан шыққан, өмірін бәленбай жыл осы өнердің педагогикасына, үлкен сахналық құбылыстарына кәдімгідей еңбек төгіп жүрген, бәленбай кітап жазып тастаған, бәленбай оқулық жазып тастаған, тасада қалып кетеді дейсіз. Осы күнгідей мен қасымда әріптестерім бар, иықтары таптаса. Бірақ олар апарып ақшаға болмаса басқа дүниеге сатып алуға арланады, оған ол атақтың қажеті де жоқ. Сондықтан егер де халық мойындаса, елдің жүрегінен кәдімгідей атың алтын әріппен жазылатындай дәрежеде болсаң,
Өкмөт сону бакалап атса, арине бул дурус. Энди арине кубандык кобусту. Сиздин алдыңызда да бизде сухбатта өнөр майталманы болду. Ол киси менде осы атак жайлы бир аз аңгеме дүкөн курган болатынбыз. Жана былтыр гана осы 5-6 адам осы Казакстандын халык артисти деген атакты алды деп айтты. Сонун ичинде сизди лайыкты дек, лайыкты азаматтардын бири деп атады. Бирок калгандарына күмөн келтирди. Сиз калай карайсыз? Жок, энди Димаш. Димаш керемет, Кудайдын бири саган баласы. Мүмкүн аны жаксы эле эртерээк алды деп айтуудан мүмкүн. Бирок энди сол аз убакыттын өзүндө канчама тер төктү. Канчама улуттун тилинде өлөңүн айтып жүр. Керек десеңиз, Казакстандын өзүндө өзүнүн ана тилин билмейтин казактар, ана тилин өзүн корпун билмейтин казактарга былай койгонда ол шетелдеги канчама улуттун адамдарын казакча сүйлөтчү бир. Казакстандын кайда турган мисалы кезинде Головкин чыккан кезде издеди ғой картанын түкпүрүнөн Казакстан кайда экен деп. Сол сыякты Димаштын да чыккан убагында, Димаштын да өзү багы жанган убагында канчама поклонниктери мисалы өз казактын ким экенин тааныды. Керек десең артынан издеп келди Казакстанга. Керек десең казактын әнін айтты. Казакша сөйлөгөн башка улуттун адамдарын көргөндө ол үлкен кобулуш, ол жакшы нерсе. Сонун кийин Димаштын өзү адамгерчилиги бир түбү. Онун кай дүйнөнүн кобусунда жүрсө да казак тилин дарптеп жүрөт. Казак экенин мактан тутуп жүрөт. Димаштын тагы бир керемети бул эстрада жанрында да, опералык жанрда да колуна кара домбырасын алыпты. Кай кездерде биле билген адам анау алыстан мунун нагыз казак экени билинип тур, нагыз өнөрпаз экени билинип тур. Сонун Кудай берген дабысы тур го, ол дабысты мойындоо керек го. Энди ону Казакстандын калык артисти кылып берейик, неси бар экен? Мунун күйүнкү Айгүл Үлкөнбаева, Айгүл Үлкөнбаеванын өмүр тарыхын окуп көрүңүздөр, канчама байкауларда жүрдү, канчама жаңылыгы менен мисалы тарих койнауында эсилмей жаткан, тартылмай жаткан, жетпей жаткан канчама күйлөрдү алып келди. Сол айтып жүргөн адамдар барып бир китапканадан болмосо бир осу өмүрдүн өлгөн өткөлдөрүнө өңүлүп ошондой бир күй болмосо бир ән таап көрдү мекен алар. Үлөсү бар өнөргө, үлкөн үлөсү бар. Мунун бир жагында канчама шакирттери азыр Казакстандагы болмаса башка жактагы байкауларда домбырасын кушактап орундарын алып кеп казактын күйлөрүн, аңыз күйлөрүнүн тарыхын айтып колундагы домбырасы менен канчама туундуларды, ол домбыра менен жана мына үлкөн үлкөн оркестрлерде канчама туундулар ойнот, канчама концерт берди, канчама шакирттер чыгарды. Ягъни өмүргө көз ачып келгенден кийин өзүнүн жана жакшы көрүп алган мамандыгын осы күнгө дейин кара домбырасы менен казактын үлкөн өнөрүн тартып жүргөн азаматча. Сондуктан ол киши кийин калык артисти берүү өтө мыкты деп ойлойм. Баягы Дин апаларыбыздан кийинки мына әсіресе кыз балалардын ичиндеги колунда домбырасын тастамай жететин жерине дейин тартып жүргөн домбырачылардын бири осу Айгүл Үлкөнбаева. Энди актерлорду өздөрүңүз билип жүрсүздөр, баардыгы бир саланын маманы. Энди мени жанагы айтып отурган менин жан күйөрүм мактап атса энди кубанам. Жакшы ага, өзүңүз да айтып отурсуз го, ондогон жылдардан кийин кайта жаңгырган атактардын бири деп 25 жылдан кийин кеп 25 жылдан кийин жаңгырган кандай жаңылыгы менен келип отур? Бурун энди биз билебиз мындай атактардын жаңагы материалдык да куну бөлөк болотун, жылына бир рет жана бир жакка шетелге демалдыратын, жалакага кошулатын деген сыяктуу. Азыр мисалы кандай жеңилдиктери, кандай утумду тустары бар халык артисти атагына? Атак алгандан кийин мени өкмөттүн адам иретинде мынау соб менин больницасында тиркеди. Хал жайымды сурады, мен эмес, мен жанұямды кәдімгідей. Сонымен үлкен тексерістен өткізді біздерді. Біздер жылына бір рет мынау үлкен санаторияларда өзінің бір қарамағында шетелде бір осы Көкшетауда, Алматыларда филиалдар бар екен, демалыс орындары. Соларға барып бір 10 күн тегін демалып қайттық.
Onu günkü biz misal özümüzdün avdanımızda tırkeyli tursak, kazır medisinalık bütkül bağıt o sol ortalık, jana sol minin balinsasında tırkeyi tırtık. Basına vursa da bir yerin kaksası da kerek bu atsa sojak kızmadayımız, telefon çalamız, o kün tündümü dərgelerin cibiret, bunu sözüm gelesin, sonday bir mümkünçülüge var ekin. Bu birinci şağdaya. Yeni elding bär surayt sizin zarplatınızga kança milyon akça kosuldu dep. Yeni men bayağıda Kazakstan'ın eñbek siñirgen artis bolup jürgende jalakıma eñ alğaş endi 7500 beken akça kosulgan edi. A kazır mına Kazakstan kalğa arsine 19600 teñge akça kosuldu menin. Jalak. Kömülüñizden çıktı mı osı? Енді шүкіршілік, 19 мыңдығын береді. Ол ақша қой, біле білген адам қой енді қарасақ. Ең болмаса бір күнгі тамағыңды ішесің, болмаса балаңның бір оқуын төлейсің, немерелеріңе болмаса бір нәрселер алып бересің, болмаса бір туған туысқаның айтып жартығын жамап бересің. Енді атақ туралы сұрап жатқан себебім, бұл ұмытылып қалған атақтардың бірі ғой, кейінгі жастары біліп жүрсін. Ұмтылсын деген дұрыс қой бізге де. Дұрыс. Жоқ, еңбек сіңген, тер төгілген, өмірін шынымен өнерге арнаған адамдар алуға тиіс ол. Бірақ қазіргі жастардың арасында осындай халық әртісі деген атаққа қызығушылық төмендеу сияқты. Қалай ойлайсыз? Енді жастарға қазір не керек ол атақ? Халық әртісі деген. Еңбектенсің. Енді кейде мақтанғандай болып көтеміз, мен үйттім, мен сүйттім деп. Енді біз, мен осы республика көлеміндегі баяғы кезімізде Әміре Қашабаев атындағы республикалық әншілер байқауының лауреаты болған. Ол кезде Әмірен жеңіп алу деген сұмдық дәреже болатын. Ол сіздің Қазақстанның халық әртісімен тең көрілетін. Кез келген жерде сіздің сахнадағы Әміре Қашабаев атындағы байқаудың лауреаты деп шығару деген халыққа үлкен әсер беретін. Өйткені шыншыл дүние болды. Оны екінің бірі ала алмайтын ол байқауды. Оның лауреаты санаулы ғана болады. Рамазан аға, енді жаңа өзіңізді айтып отырсыз ғой. Қазақтың қара домбырасын қолымда ұстап келе жатқаныма 35 жылдан асты деп. Рамазан Стамғазиев дегенде бәрі әрине дәстүрлі әнші деп таниды. Осы мен де жалпы өнерде ән өнерінде жанр аз емес қой, көп. Сіз осы дәстүрлі ән өнеріне берік азаматтардың, өнер иелерінің бірісіз. Біз көп деген жаңағы оқиғаларды білеміз. Дәстүрлі әнші болып бастап, кейін эстрадаға ауып кеткен. Осы күнге дейін, бірақ енді осы дәстүрлі ән өнеріне берік келе жатқан азаматтардың бірі өзісіз. Дәстүрлі ән өнерін таңдауға не себеп болды сізге? Енді соны бір мен бір осы жолға түсем, осы әнші болам деп бала кезімде, кішкентай кезімізде армандайтынбыз өз. Менің өз туып өскен ауылым кішкентай ғана ауыл, кеген ауданы Алматы облысы. Соның Шырғанақ дейтін ауылының бөлімшесі Көкбияз деген. Адамды орта тәрбиелейді дейді. Менің сол әжелерім, Әйімхан деген әжем өте әңгімешіл адам болған. Соның ауылдың кәдімгі сыйлы адамы болған. Жақсы кимешек киіп, жақсы көйлегін киіп, той томалаққа кәдімгідей арнайы шақыртып алып еді. Солай болатын әжем. Анам да әнші ғой, осы өден өлім айтады. Әкем де азды көпті домбыра тартатын. Сонда қарасақ, ана үй шақырады, мұны үй шақырады. Менің әкешем төрге отырғызып қойып кәдімгідей анамды. Сонда ойлаймын, қандай керемет өлең айтты. Кішкентай ғана елес сол кездерде қазіргі. А кейіннен қарасақ, бізді ауылда кәдімгі бағанағы айтып отырған идеология өте мықты болды. Нұрахмет дейтін ағамыз осы Алматының Чайковский училищесін бекен бітіріп кеп, ауылда қызмет жасап, клубта босамайтын. Орта буын, үлкен буынды арнайы спектакльдер қоятын, ансамбльдер отырғызбайды. Сонда жаңа әкемізден үйренген кішкентай домбырамызды ойнайтынын біледі де, біз шақырып алатын. Сөйтіп анау кішкентай ансамбльдің артын отырғызып қойып, аяғымызды жетпейді жерге.
Sonda kasında oturatın biz o kişilerden. Кейін келе ән айтатын болдық. Содан біздің ауылға өнерпаздар көп келеді. Кезінде Жәнібек Кәрмен, Шәміл Әбілтай бір келіп, күй тартқанда таң қалып келетін әкелерім. Ой, пырмай, қаршадай бала домбыраның құлағында қалай ойнайды деп. Сонда ауылға Жәкен келген кезде ауылдағы қарттар жиналатын. Сонда үйге сыймаймыз, анау сыртта қарағайдың ішінде дауыс шығып жатады, аңыратып. Осындай өнерпаздар біздерді еліктірді. А кейінен келе біз сахнаға 6 сыныпта алып шық, ең алғашқы ән айта бастадық. Қарасақ әнші бала атана бастадық. Қарасақ ауданға тартылдық. Ауданның концерттеріне шыға бастадық. Одан конкурстарға анау өнерге қанып қаққандар дейтін мен 6 сынып оқып жүргенде барып келген. Мына Қырымға путевка ұтып алған кездерім болды мен бала кезімде. Осындай нәрсе бізді алдыға жетелей бастады. Одан менің мұғалімдерім мықты болды. Ермек Құрманғалиев бастаған біздің ауданның басшылары мықты болды. Данышпан Бексырғағаларымыз бастаған. Амангелді Бұқабаев, Тұрсынгүл дейтін апаларымыз әр өнерпазды қадағалап отырды. Репертуарларымызды ауыстыратын, ән жаттатқызатын, тапсырма берілетін. Әрбір баланың, әрбір ортаның идеологиясына байланысты әндерді сол жерде кейіннің орталық мәдениет үйінде концерттерге қатыстырып тұрды. Одан кейін біздерге айтатын, сендер оқуларың керек, сендер қалаға баруларың керек, сен аңсап жүрген Қайрат ағаңа бар, аңсап жүрген Жәнібек ағаң қолына оқуға бар дейтін. Осылай мені қазақтың дәстүрлі әншілік мектебіне қарай өмір жетелеп алып кетті. Айтатын дүниелер көп бұл жерде. Соның күйін келгеннен кейінгі менің үшін мына үлкен профессионалдық сахнаға қарай мен қашап шығарған ұстаздарым бар көп. Иә. Иә, жақсы. Ақтап алдым ба? Ақтағандай болдыңыз. Дегенмен деймін да, Рамазан аға. Көпшілік қауымға жаңа төл өнеріміз дәстүрлі әншілерден гөрі эстрада жұлдыздары, эстрада әншілері дейікші, танымалдау. Бұған не себеп деп ойлайсыз? Алдымен маған мынаған жауап беріш, өзі эстрада деген не өзі? Эстрада деген жаңа өзіңіз айтпақшы, фонограмма мен аспаптармен ән айтатын әншілер ғой енді. Оның ішінде фонограммасы да бар ғой. Мысалы Жұбанышты мен мойындаймын. Фонограммамен айтпайды ол көбіне. Сонғы бір ғазиз қан ба, сол бауырымыз жүрді. Айта береді өлең. Медеу Арынбаевтар мысалы. Енді алдыңғы буынға тиіспей қояйын. Бар ғой олар да былай айтады. Бірақ жалпы эстрада деген ұғым не ол? Сіз түсіндіріп беріңізші. Бәлкім мен дұрыс түсінбейтін шығармын. Жалпы эстрада деген ойын қоятын алаң дейді. Эстрада деп. А біздер сол эстраданың әншісімін дейді олар. А бірақ соның ішінде, мысалы оның ішіне біз де кіреміз. Оның ішінде біз дәстүрлі бағыттағы әншіміз. А олар өзінің қай бағыттағы екенін анықтау керек. Көрдіңіз ба? Енді жаңағы сұрағың... Қандай бағыттағы әншілер сонда? Енді өздері айтсын оны. Жаңа сұрағың қалай еді? Неге сол эстрада әншілері енді халық солай түсінеді ғой жаңа дәстүрлі әншілерге қарағанда танымалдау. Енді қара. Халықтың арасында. Біздің қазіргі мысалы сіз айтып отырсыз, жылына біз 60-70 шәкірт тәрбиелейміз деп. Біздің қазір ұлттық экранның, ұлттық арналардың көбінде бағытталып жатқан негізген жоғары жақтан үкіметтен бағыт бұларға қолына тапсырма береді ғой. Сіздер біздің еліміздің еңсесі көтеріліп, жан дүниесі тазарып, оларға рухани дүние беру үшін мынандай бағытта бағдарлама жасауларың керек дейді. Олар соған жұмыс істейді. Көрдің бе, сондықтан біздің жоғары жақтағы беріліп жатқан тапсырма, яғни жаңа айтып отырған эстрада жанрына берілген. Қазір әлгі баяғы экранды ашық қалсын көпікін, бірдеңені қосып қалсын көпікін, көпікіңді іздесең, кофеде не деп отыр екен деген сияқты бір әңгіме ғой. Қосып қалсын сол кісілер, ананы қосып қалсын сол кісілер. Елдің білген, таныған, көз ашылып көрген дүниесі естірады. Жаңағы айтып отырған әншілер. Және қай экранды ашсаңыз да солар жүр. Астанаңыз бола ма, Алматыныкі бола ма, қайдан ашсаңыз. Енді қараңыз, жеп отқан күніге көріп отқан дүниесі эстрада болған елдер ойлайды қарапайым халық. Өнер осы екен. Біздің жұлдыздарымыз осы екен. Біздегі бар адамдарымыз осы екен дейді. Ал енді төмендегі анау жатқан
sobalтын сынығындай, бұлақтың тұнығындай болып жатқан адамдарды бізде өкімет жоғары жақтан идеологияны көтеріп, осыған тапсырыс беру керек, мынаның бәрін шығару керек, мынаның бәрін айтыңдар, мынандай бағытта бағдарлама жасаңдар, мынаны халыққа таратыңдар. Рамазан аға, сіз де енді неше жылдан бері ұстазсыз, шәкірт тәрбиелеп жүрсіз дегендей, ел таныған шәкірттеріңіз бар ма? Әрине бар. Әрине бар. Мен тек Қазақстан көлемінде, мен шетелде де мектеп аштым. Ана жерде аштым. Қытайда Күйтін дейтін қалада менің шәкіртіме мектеп ашып бергенбіз. Аман Әубәкір дейтін баламызға. Ол сол жақта қаншама қазақ жастарын тәрбиелеп Қазақстанға жіберді. Қазақстанда мен мысалы осы өтірік айтпай қойын, 10-15-ке жуық балаларды алып келдім оқуға. Осында колледжді бітірді, үлкен оқу орындарын бітірді. Қазір мына Сүйінбай атындағы үлкен облыстық филармонияларда, бүткіл облыстарда менің шәкірттерім жүр. Атақты Әнәпия Тілеубай, Жігер Омархан сияқты Қытайдан келген балалар. Ал енді Монғолиядан да балаларым келді ғой. Өзгөр Шерікбай деген бала менің балам. Оның да әкесі кезінде Қайрат ағаның қолында оқыған Алматыда. Кейін еліме барам, жұртыма барам деп Баян-Өлгийге кетіп, кейін мен бір концерттік сапармен барып, Ахметбек Нұрсила досымыз шақырып арнайы. Содан Баян-Өлгийде жаңағы Шерікбайдың үйіне барсам, ол кісі дүниеден өтіпті. Артынан ерген баласы бар екен. Өзгөр Шерікбай деген. Сөйтіп атасынан батасын алып, сол баланы алып қалған тұғын. Ол қазір келіп оқып, осы жерде оқуын бітіріп, кейін Астанаға барып оқуын жалғастырып, қазіргі дүрілдетіп жүрген бала сол ғой. Өзгөр Шерікбай дегенді естіпедіңдер? Естіген жоқсыңдар сендер, көрдің ба? Қазірде анау 7 жұлдыз ба, 5 жұлдыздың ішінде дүрілдетіп жүрген баласы менің қаламым. Оның көйін Диас Мұратқан дейтін балам жүрмін Алатау театрында. Мұна Семейдің баласы кезінде Талғат Әбуғазды оқыды, одан мен де оқыды. Талғат Әбуғазды оқыды. Ол қазір дейтін алдың қатардағы әншінің бірі, қаншама байқаудың қалпағын қайыр жіберді. Қазір домбырасы менен шетелдің қаншама сақынасын көрді. Қазіргі кезде үлкен еңбек тауып, еңбектеніп жұмыс істеп жатқан бала Диас. Ал енді облыстардағы қанша, әр облыста менің балаларым бар. Әр филармонияда жұмыс істейді. Менің қуанатын нәрсем, сол біздің аманаттаған қара домбырасын тастамай, солар әлі күнгі ашық қалса да домбырасымен сақынады. Ал жалпы осы дәстүрлі ән өнерінде проблема бар ма бүгінгі күні? Әрине көп қой. Проблема шаш етектен. Мысалы, дәстүрлі әншілерге өкімет тарапынан бәленбай миллиард ақша бөлінеді. Олар оқып жатыр қазір. Енді оқу бітіргеннен бұлар қайда барады? Мысалы, бұрынғы жүйе дейміз ғой, біздің кезіміздегі жүйеде оқуды бітірген баланы әр қайсын, әр облыстың жаңағы өнер ошақтарының адамдар кеп, маған бірі әнші керек, екі күйші керек, төрт биші керек деп өнерпаздарды алып кетіп, сол жерде жас маман ретінде арнайы жатақханасын беріп, соны қызмет үлкен сахнаға шығаратын. Яғни мына әрбір сахнаны олар жаңартып отыратын, жаңа нәрсе міне. Мысалы, осы жүйе тоқтап қалды. Механизм тоқтап қалды. Қазір оқуды бітірген балаға айтады, сен өзің тауып ал дейді жұмысты. Сөйтеді үкімет сұрайды бір жылдан кейін. Ана бала орнына алысты ма дейді жұмысқа. Сөйтеді өтірік қағаз жинайды оқу орындар. Иә, анда орнына алысты, иә, мында орнына алысты. Орналасуы да мүмкін. Мектепке, балабақшаға, болмаса мынандай осындай бір студияға. Бұнысы бір филармонияға кірер бір жерде, осында осында бір. Бірақ сол бағанаға айтып отырған 50 балаға Алматы менен Астанада орын жоқ оларға. Шанда біреуі, жаңағы менің Диас сияқты балаларым, жаңағы Өзгөр сияқты балалар кіруі мүмкін. Өйткені шынымен де талантты олар. Келесі кезек соларда тұр біздің. Ал қалған жігіттер мен балалар енді облысқа барады. Көбісі облысқа бармайды. Не себепті барғысы? Бармайды. Өйткен ой оларда мынандай. Сіздің филармонияңызда штат жоқ. Ол қайтып жұмыс қалады.
Біреуді жұмыстан шығарып, біреудің орнына ол баланы алмайды ғой. Сонда қазір жаңа оқу орнын бітіріп жатқан дәстүрлі әншілердің басым бөлігі жұмыссыз жүр деп айтсақ бола ма? Егер жинап берген қағазына қарасаң, жұмыс істеп жүр. А кездескенде сұрасаң, жұмыссыз жүр. Көрдіңіз ба? Осындай, осындай. Ана жоғары жаққа біздерді өтірік ақпарат береді ғой. Эстрадаға бет бұрып кететін де содан шығар. Эстрада деген не? Мысалы, олар кінәлауға болмайды, жігіттер. Мысалы, маған да айтты, сіз баяғыда есі дұрыс әнші едің ғой. Сен көненің көзіндей болып келе жатқан бір үмітімізді ақтайтын бала едің ғой. Эстрада мен айттым, нең бар? Дейді. Айтты, көзім шығып тұрды менде. Мен алдымда академический оркестрлермен айттым. Мысалы, актерларды алайық. Актер ол. Ну, актер комедиянды ойнайды. Ол драманды ойнайды. Ол кино актері де болып қалыптасады. Ол әнші болып та қалыптасады. Ол педагог болып та қалыптасады. Ол керек десеңіз кино дубляжына да қатысады. Керек десеңіз ол кітап жазады. Ол бір өнер ортасын басқарып кетеді. Ол деген мәуел үлкен бәйтерек қой бұтақ жайып жатқан өнердің саласымен кете береді. Бірақ ол актер. Су сияқты біз әншіміз дәстүрлі. А неге біз мына бұтағын дәстүрленге, мынаны академиялық оркестрға, мынаны симфония осылай шамаң жетіп басы, неге айтпасқа? Оған кім кедергі жасап отыр? Үкімет заң шығарған жоқ қой, айтуға болмайды. Жақсы, дәстүрлі ән өнерінде проблема аз емес екен. Менің айтып отырған нәрсем облыстарға тарту керек балаларды. Неге осы екі қаланда ғана үймеліп, әлгі бір тәттіге үйілген шыбын құсап үймеліп қала береміз, қалғандарымыз бармаймыз деп жаңағы айтамын ғой. Сүйсім, неге сіз бармайсыз дейді маған. Мен айтамын, мен мыналардың бәрін дайындап сіздерге берейін деп жан жаққа қарай. Сол босатып беремін орынды кейін. Мықтыларың аласың мына жерде. Жұмыс деген, мен сияқты алдым, мен 35 жыл жұмыс істеп алдым, соны айтасыңдар деймін. Күледі бәрі аяға деп. Бірақ енді қайтеміз, көрдің бе? Үзілмес әлгі жіп үзілмейтіндей, арбасын байтындай, өгіз өлмейтіндей жағдайда бұл дәстүрлі тек қана бұл әншілер емес, бұның ішінде қаншама аспап ойнайды, аспапшылар бар. Жетік әншілер бар, сыбызғышылар бар, жаңағы қылғопшылар бар, жыршылар бар, термешілер бар, әншілері бар. Күйдің өзінде де бөлініп кетеді. Төкпе күйің бір басқа, шертпе күйің бір басқа. Біздің әншілердің өз жаңағы 5-6 аймақтық неге бөлініп алған жастар деген өсіп келе жатыр. Даже бұлардың ар жағын қарап болсаң, магистратура, докторантураны бітіріп жатқан біздің іншектеріміз бар. Докторантураны ғылымға айналдырып жіберген балалар бар. Енді оны жоқ деп қалай айтасың? Оны енді мысалы бүткіл халық білбейді әрине, өйткені ол күнде экранда жүрген жоқ. Бұнысы күнде гастрольде жүрген жоқ олар. Олар сондықтан білмейді. Әйтпесе бізде қазір қуанатын жағдай көп. Жақсы. Аға, жаңа айтып отырсыз ғой, кезінде спортпен де шұғылданғанмын деп, күрестен де белгілі бір дәрежем бар деп. Спортты неге тастап кеттіңіз? Тастағанда былай ғой, енді мен еркін күреспен айналыстық. Біз енді мектепте жүргенде біздің алдыңғы буын ағаларымыз кәдімгідей алдымызда жол бермейді. Классикалық күрес бола ма, еркін күрес болады, жүгіру болады, зарницалар болады, футбол болады. Бәленбай, неге жүгіресің километрға? Сондайларға енді алдыңғы буын үлкен ағаларымыз жол бермейді. Кейде соны жарып қағып ортасынан шығып кететінбіз ғой. Соны қарасақ бос бала жоқ. Түске дейін сабағы, түстен кейін үйінің шарбасын жасап кешкісін жаңағы біреулер ылжы, мен қыстың күні біреулер жаңағы күреспен айналысып, сонда ана ауыл ауыл болып бөлісіп алғанда бір мықтыларды көресің ғой, денесі бұлтиған, айдарына қағары шашып тұрған, кілең спортпен айналысып жүрген ағаларды көргенде ойлайсың, мен де спортпен айналысуым керек шығар деп. Сонда біраз айналыстық біз мектеп. Менің класым балаларда бір 2-3 бала ғана жүрді, былай денсаулығына, қалған бәрі спортпен айналысты. Қандай дәрежеге жетудіңіз? Біздікі дәреже дейтіндей, өзіміз сол аудан, облыс қой. Облыста әйтеуір. Енді облыстыққа барып орнап келудің үлкен мәртебе болатын ол кезде. Ана бір-бір дипломды алып, бізде ана дүйсенбі күні
линика дейді ғой, сызықшаға шығып, бәленбай балалар бар, орын алып келіп деп, директорымыз ортаға шығып, мақтап, мақтау қағазын ұсынып атқан жан-жақта енді класстастар, бүкіннің алдында үлкен дәреже болатын оның бәрі. Содан енді оны жүрдік. Мен армияға барғанда да 6 ай Ленинградта болдым. Одан кейін Финляндияның түбінде Карелияға кетіп қалдым. Петрозаводскіде. Сол кездерде 15 километрге жүгіру, сонымен басқа волейбол, болмаса жаңа еркін күреспен деген нәрселер сонда Мурманскінің, Архангельскінің военный округтардың ортасында жарыстар болатын. Сонда мен аппаратым мен 76 килограммда сонда күрескім. Сонда мұрынды талқандадық, үйттік, бүйттік. Сонда оқуға келдік, оқуға келгеннен кейін бұл жерде бөлек енді. Бұл жерде сіздің мынау кеуле аппараты, мұрынның аппараты, төбенің аппараттары дыбыс беретін, ана демді қойғанда бәрі жұмыс істеу керек. Сол бойынша біз қалдық қазір, жүгіргенді қойып жаяу жүреміз. Көрерменге де қызық болар. Айтып болса, мұрынды талқандадық деп. Қалай болды сол оқиғаны айтып бере аласыз ба? Ең қызық оқиғаны мұрнымыз сынды, мұрнымыз кедеп. Мұрнымыз сынып, соның өзі қазіргі мына гражданский өмірдегі сияқты бар, бұны бүйте бір еңгенге салып түзеп жатқан жоқ қой. Мұрынға бірдеңе тампонды кіргізді да, сыртынан тартып жібере салып жеңіліп қалдым ғой, енді аузы мұрнынан қан кетіп жатыр. Содан армияда оны бір аптадан кейін жұлып алып тастап жүгіріп кеттік. Ол күнде айнаға қарап жүргенбіз жоқ. Сон армиядан келгеннен кейін оқуға түскеннен кейін проблемалар бастады. Ауа жетпейді, дыбыс дұрыс сигнал бермейді, мына жердегі аппарат дұрыс жұмыс істемейді. Мына кеудеменен мына жердегі аппаратқа қарай бағыттағанда ана бағынбайды бір біріне. Сол уақыттарда маған айтты, мұрның не болды? Мен айтамын, мұрным кезінде талқан шыққан бұл мұрын. Онда түзеу керек деді, сонымен тықылдатып бәрін түзеп берді. Сонымен азды кішкентай көлденеңнен қалды, ол кезде үйленіп алдым енді. Сонымен кейіннен айтты, тиісмей ақ қойшы осы мұрныңа, қала берсін деді. Сол үйінше жүр ғой енді. Өнерде жүріп сахналас, әріптестеріңізді жаңағы күреске салып бір қадаған кездеріңіз болған шығар, иә? Жоқ енді, ешкім алысып өтірік айтпай ақ қояйын. Біз енді қазір концерттерде не барасың, дайындық. Жақсы аға. Отбасыңызға келсек, ұлту жеңгемізбен қалай танысып едіңіз? Ой, бұл енді жабай тілмен айтқанда тізе шығып кеткен тема. Тізе шығып кеткен. Мен естіген жоқпын, маған айтып беріңізші. Танысқанымыз сол оқуға келіп таныстық емес пе? Ол кездерде мынандай болатын. Әр облыстан талантты балаларды талдап отырып алып келетін өнер орындарына. Мен армиядан келген кезім Жәнібек Кәрмен ол кезде отыр екен, Қайрат ағамыз гастрольге кетті. Мұғалім болып келмеген екен. Біз оқуға түскеннен кейін бір айдан кейін келді ағамыз. Сөйтіп баритон дауыстың бәрі Қайрат ағаға, тенорлар Шәкенге қалдық. Енді оқу басталарда өкіметтің жыл сайын студенттерді темекіге, алмаға, картошка теруге алып кетеді. Бір ай бар соған көмектесетін, оның күйін келетін қол аяғын жуып оқуға. Сонда бардық, қоғалда жүрдік, сырттан келген балалармен таныстық, костердің жанында отырып өлең айттық, кімнің кім екенін білдік. Онда оңымыз бен солымызды танып келген армиядан кәдімгі сақадай сай келген жігіттеріміз ғой бізде. Сонымен таныстық, одан кейін өзі өмірдің жолында мынандай нәрсе болады. Әркімнің жан дүниесіне жақын жүретін адамдар болады. Ол достыққа айналады. Оның кейін достықтың аржағы кейде адамның ішкі жан сырын бөлісетін адамдар болады. Екінің біріне сен құпия дүниеңді айта алмайсың ғой. Кейде бір сенімді дүниеңді аманаттайтын дүниелер болады. Қыл аяғы бір бөлменің кілтін біреуге беру үшін де кез келген қолына бермейтін, танитын, сенетін адамға беріп кетесің. Сол сияқты араласып жүрген достардың ішінен ұлтымен бөлекше кәдімгі танысып, оның кейін ол өзі Шымкенттің қызы, біз бөлмемізде кәдімгідей келіп әңгіме дүкен құрып, кейде біздің ана нелердің бәрін тазалап бере салады, түктеп бере салады. Сөйтіп сөйтіп жүріп достығымыз ары қаратай шаңырақ көтеруге кеттік біз. Бүгінгі күні қанша жыл болды сіздердің отасқандарыңызға? Енді 88 жылдан бастап, біз 88 жылы 87 оқуға келдік, 88 жылы біз үйлендік. 89 жыл балаларымыз өмірге келді.
Додон бир карты эсепке канча жыл өттү? 30 жылдан астап. Сиз үйлөнгөн кезде неке кыйдырмапсыздар мешитке барып, э? Кийин жана кыздарыңыздын бастамасы менен, өтүнүчү менен ол рас кой. 90 күн жүрдүң, энди ойлочу сен. Биз үйлөнгөн кезде студентпиз. Ауылга апарып, акем маркум, ана үлкөн агам бар маркум, күтүп алып, ауылга апарсак беташарын дайындап койгон, бетин ачтык да 2 күн сонда болдук. Ауыл аксакалдар кеп бата берди, сонун мен батасын алдык да кеттик. Одан ары биз окууду жалгастырып кеттик. Биз акемизге, чечемизге дөлдөп, сен маган той жасап бер дегенбиз жок, өткөнү билем жагдай. Менин алдымда агам үйлөнгөн кезде унда маалын бирдеңесин сатып жасауга да болот, бирок ол той бизге кажет эмес эди окшо. Содон окууга кеттик да ЗАГСка отурдук барып өкмөттүн. Болду. Ол кездерде мынау атеизмдин бит буркурап басып турган кез. Мешитке баруу, короза устау деген нерселер өтө кауптуу, кээбир адамдар коркуп жүрөтүн жаназадан. Мисалы менин жаңага әжем маркум өмүрдөн өткөндө жаназасында үйдүн ичинде 10 адам кирип чыгарган. Аудан үлкөн-үлкөн жаңагы мына сельсоветте отурган башка-башка адамдар жаназасын чыгарган кезде көрүнбөй артынан келип барып топурак салып кетет тыгылып. Сондай замандар болгон бул. 84-83 жылдар. Неше жылдан кийин сонда неке кыйдырдыңыздар силер? Додон кийин биз жүрө бердик, айтып кажет жеринде сенин мешиттеги неке кыйган кагазың сурамайды го, анау ЗАГСтеги турган сону сурайт. Одан жүрдүк, азыр коом өзгөрдү, адамдын көз карасы өзгөрдү. Казыр орто башкача. Балдарым менин мисалы чечемден баштап менин абилетим баары казыр өз багыты менен, өз жолу менен баары Куран намаз окуйт. Менен башкасы. Со бир күнү жаңагы кызым айтат, аке сизге бир өтүнүч айтууга болобу деп. Мен айтам, айта кой балам. Содон ал маган айтат, осылай. Мына көнөк китептерде бүтүп жазылыпты. Мына Куранда бүтүп жазылган экен аке. Биз энди бөлмөйтүн адам жок, аркы дүйнөдөгү барганда адам руху адасып жүрөт. Эгер муну шын болсо, кыйын эмес кой барып некеге отурмайсыздар. Түн жарайт дедим да, эртеси жуунуп, чайынып, даретим да алып, Ахмет дейтин досум бар эди, күбөлүккө чакырдым сонун айел менен. Сүйлүп орталык мешитке барып, некемизди кыйып, сол жерде алга молда сурады го энесин. Не берсин саган деп жанагы махр деген ба? Казыргы бир сенге айналган ултуп айтат мага машина дейт. Огонго дейин машина алып берген мен. Бирок тагы машина дейт. Мен машина дейтин дейди орну бар, эңбеги бар онун. Бала чаганы жанагы айтып отурган өмүр өткөлдөрүндө бүткүл бала чаганы мен тууган туускандарыма келген эмдин баарына кабагын ашып тамагын ашып отурган адамга немене бул бир машина алып бергенбиз. Бирок айтты алып бересин деп. Машине деп гана айтты. Алып бердиңиз ба? Сону күн кешкисин андай бир ончук машинени алдым да. Кешкисин. Адебилет апарып, мына кешеги сураганы деп жана алган жоксун го деп ба? Иә. Ойшум отуп, мага мындай машине кереги жок. Мен айттым, сен айттың ғой маған деймін да, сен айттың ғой. Машине деп гана айттың сен. Сен маған Жигули деген жоқсың, Volvo деген жоқсың, Mazda деген жоқсың. Машине дедің, мына машине. Сол екеуміз күліп содан айттым, мен сен шыдай тұр деп артынан бір как раз бір қалаға бір рапшитер машиналар келіп жатты ғой. Соны айттым, қандай машина ұнайды саған деп. Ол айтады, мына машина деп. Соны алып бердім сол машинасын. Жалпы қалай қарайсыз осы дәстүрге? Махр сұрау. Мен дұрыс қой. Дұрыс. Әперсіз несі бар? Ол бәрі машина сұрап жатқан жоқ қой. Біреу көйлек, біреу бір сырға дейді. Ол немене ол ердің құны ма екен ол? Әперсін. Өйткені өмірлік жары ғой. Өмірлік жары деген ол бүткіл Құдайдың берген аманатын саған сеніп, саған аманаттап қасыңа келіп отырған адамға не ол? Сұрағанын алып бер. Енді айдақардың сүтін сұрамайтын шығар олар. Кей кезде енді болады ғой жаңағы асыра сілтеп жатқан. Енді оның адамның тәрбиесіне байланысты. Иә. Кейбіреулер ризамын дейді ғой. Жоқ бір бүйім болсын деп сөйтеді. Ну бір қалам сап алып бер дей салады. Бар ғой біреулер күшеніп жатады Мерседес деп түсіне дейін айтып ақ болу керек. 4 ВД болу керек деген.
Отуды кызык машине дейт, машинесин берген. Күлөт. Дұрыс нәрсе ол. Қыз балаларыңыз өнер жолын қуды маға? Қуған жоқ. Жоқ, бірақ талабы бар, таланты да бұлар бар. Өзіңіз қалайсыз ба негізі қуғаны? Мен егер де баламды әнші болмаса биші жасайын десем, қолымнан келетін еді. Дәрежемді, ақшамды жететін еді өзі жасауға. Өтірік клиптер жасап, дауысын жаздырып, қазіргіздің әншілері сияқты. Қатарға қосып жіберуге мүмкіндік бар еді дейсіз ба? Клиптерін түсіріп, экранға барып, пакеттерін сатып алып, ақшасын төлеп айландырып жасай салуға болатын еді. Бірақ адамның өз қалауы болады. Баламда болған кезінде өнер адамы жасасам ба екен деп. Талабы осы күнге дейін кейде өкінемін, жасап жіберу керек пе деп. Жалпы өнер жолы қиын жол маға? Өрейде қиын ғой. Екінің басына қона бермейді ол. Мен де оқушыларыма айтамын, айналайын, 18-17 миллион халықтың ішінде Алла Тағала сендердің анау ой түйсіктеріңе жақсы дүние берген. 12 мүшең аман, дыбысты еститін құлақ берді, көретін көз берді. Құдай саған қарыз емес. Басқа қарағанда саған мүмкіншілік көп берді. Басқа қарағанда сен сезін осын көп дүниені. Сезінетін себебін беріліп атқан дыбыс қағазға түсіре аласың. Қағаздағы дүниені оқып бере аласың, айтып бере аласың. Үлкен ілім бұл. Енді осыны қадірлеңдер, ары қарай оқып көріңдер. Оның жолдары мынау деп тұр, ол иінеменен әлгі құдық қазғандай қып өтетін жолы бар. Біреудің жолы тоқтайды ортадан. Біреудің бағы ашылады, біреудің бабы дұрыс болады. Біреудің тағдыры оған мүмкіншілік бермейді. Таланты болған. Тойдан түскен табысыңыздан салық төлейсіз ба? Табыс ол мынандай болып жатыр. Мысалы, қазір тойдың табысын заңдастыру керек деген әңгіме шықты ғой. Енді егер заңдастыра алса, төлеу керек. Заңдастыра алса, төлейміз. Мысалы, мен концерттерім болатын алдында авторлық праваларда, мысалы, сіз сөзін жазсаңыз, әуенін жазсаңыз, сіздің құқығыңыз тұр ғой, сіздің әніңізді мен айтамын. Мен міндетті түрде барып, авторлық құқыққа барып, менің осы жолғы айтатын әнім мына кісілер. Деп соны санап отырып, бәленбай концерттің ақшасын төлеп кетемін. Бұл мысалы, облыстарда концерт беретін болсам, оның бүткіл жаңағы шығыны, анау жаңағы светі бар, жарығы, анау кассадан сатылған жаңағы еңбек ақылары бар. Егер мен өзім жасап алсам, тағы да қайталайды. Мен ақшаларын төлеймін. Егер де облыс жасап атса өзі, онда облыс төлейді бәрін. Кеше ана елдің бәрі шолап отыр ғой, 5 миллион А деп фонограмма мен А дегенің 5 миллион ақша аласыңдар. Ақша қайда деп отыр ғой. Берсін ақшаларын. Ей, берсін дейді, оны не тығап, оны одан байып кетесің бе? Өмір ол ақшаны тапқан мен оны не істейсің? А дегеннен 5 миллион алып жатқан ондай әншілер аз ғой, жоқ қой пашты. Жоқ, бұл өтірік нәрсе, бәленбай 7 мың миллион. Кім береді? Ол бір организация, бір арнай шақырып, бір үлкен болады ғой, мынау әлгі жер қазба байлығын қазбатқан үлкен фирмалар төлеуі мүмкін. Ал екінің бір қалтасынан 7 миллионға бір тойға шақырыпты дегенге мен өз басым сенбеймін. Сіздің гонорарыңыз қанша? Оны айта алмаймын мен. Ол секрет. Қазір мысалы мына жас әншілердің арасында әсіресе райдер деген түсінік бар, иә. Өңірге я болмаса бір концертке, тойтұмалаққа шақырса өзінің талаптарын қояды. Бізде жаңағы осындай аппаратура болу керек, осындай жаңағы бөлмеміз болу керек, оның ішінде мынандай тамақ болу керек деген сияқты. Менде ондай жоқ. Менің продюсерімде жоқ. Мен мысалы тікелей шыға береді. Кез келген адамға мен ашық. Жаңағындай талаптарға қалай қарайсыз? Енді ол өзінің мәселесі. Ол соншалықты талап қойғанда өзіне жақсы шығар, кім біледі. Техника жағынан сізде талап бар ма? Техника жағынан айтамын. Микрофондарың дұрыс болсын. Домбыраға қойылатын аппаратура, ана дыбысты еститін мониторларымыз дұрыс болу керек. Сонан кейін артқа оформлениелер дұрыс болу керек халықпен. Құрғол, сахнаға шығып алып жалаң сахнада айғай дей бермейсің ғой. Кей кездерде өзім идеяларымды айтам, сахнада көрсет, мынаны көрсетіңдер, мынаған мынаны көрсетіңдер.
Өзіңіз көріп отырғандай, бағдарламаның аты Базарлайық. Базарлайық, Сол себепті базарға қатысты дәстүрлі бір 2-3 сұрағымыз бар. Жалпы базарға барып тұрасыз ба? Бұрын барғам, қаз бармайым. Неге базардың бармайсыз? Алдына дейін алып барамын да, жолдасым жіберемді күтіп отыр. Неге кірмейсіз ішіне? Білмеймін, басым ауырады ішіне. Ішіне, енді ол менсінбеген болмысы емес. Мысалы, барахолкілерге барған кезде, көк базарға барғанда, болмыс анау Арыстан базары дейді. Кейде немерелерім, ата анан әпер, мынан әпер десем, сыртқы жағына тұрады ғой бір нәрсе. Сол жерден барып, айдан, ана ішіне ары қаратай кірмеймін. Енді танымал адамсыз ғой, бәлкім жаңағы базардағы адамдар кішкене мазаңызды алып жіберетін шығар, суретке түсейік. Мазалы, ол енді ол өз алдына соңғы жүре алмаймын. Ананың ішіп ауа жетпей ме? Сондай. Сонда әйелім саудан жақсы көреді, соны айтамын сені барып шықшы. Сон не алатын өз мен емес ол кісі біледі ғой. Азық-түліктің бағасын білмейсіз? Жоқ, жоқ, қатысым жоқ. Айына шамамен азық-түлікке қанша шығындалатыңызды? Оны үйдегі финанс және соғыс министрі шешеді. Неге соғыс министрі? Кейде тәрді орнатады ғой. Біздер немереміз бәріміз шашылып кеткенде тәрді орнатады. Әпіс айтып беретін едім. Ақан серілі ұрмасы дейінде кейінгі буын өкілдері бәлкім... Кейінгілерде жоқ. Менің авторларымда, менің композиторларымда бәрі басқаша енді. Ауылға, туған елге, адамға, махаббатқа, ұсындай-ұсындай тақырыптар. Ондай болса, сізден бір керемет ән болса. Енді базар дедім, базарға байланысты бір сөзі бар еді осы бір. Асыл жай Арман бедің одарыға дейтін бір ән бар еді, қалық әні бірақ. Соны айтып көрейін. Базардан алып келген ақау темір қақпан ән шықты бір тамаша бұл сіздер жақтан кеткенде аулың алыс Ақу бұғимас қалқам Даусыңнан айналайын Обы сылдыр қаққан Асылы жайар мән бедің Асылы жайар мән бедің Уағадар иғам Басында қара таудың ақау бір тобаққар Қалқатай етің әппәғ обы сен бір мақпал Сағынып ән даусыңды обы жүргенімдей шырқаты басқақтаты бұл сәңге сал асылы жайарман бедің асылы жайарман бедің уағадариғай асылы жайарман бедің Адариғай Ой, рахмет аға, керемет. Аға, енді бүгінгі сұхбатымызды қорытындылай келе, өзіңізден еріп келе жатқан іні қарындастарыңызға осы дәстүрлі ән өнерін, төл өнеріміз таңдаған өнер иелеріне бір ақыл кеңесіңіз болса, сонымен қорытындыласақ. Жақсы, енді оны
Жалпы дәстүрлі өнерге келетін адам өздері біледі. Бұлар енді айтады ғой, атымды адам деп қойған соң қайтын адам болайын дейді ғой. Жалпы тың көзбен келу керек, тың көзбен еңбек ету керек, дәстүрлі жол болсын, өмір болсын адамның. Сондықтан барлығына аман есендік тілеймін. Ең кереметі аспанда бейбітшілік өмір болсын, заман тыныштық болсын. Мал аумалы төкпелі заманнан аман өтіп, қолына қарт қозы менен киелі домбырасын ұстаған жастарға әрқашан ақ жол, аман есен, елге қызмет жасап, аман жүрсін. Елге қызмет демекші естіп жатырмыз. Өздеріңізде осы өнерелер болып жиналып, тасқыннан зардап шеккен өңірлерге барып көмек қолын созайын деп жатыр екесіздер. Сапарларыңыз сәтті болсын. Рахмет, аман болайық. Ойларыңыз жүзеге асын. Жақсыға, келгеніңізге рахмет.